Саламатсыздар ма балалар? Бүгінгі сабағымызға қош келдіңіздер. Сабақты толық түсіну үшін соңына дейін көреміз. Бүгінгі тақырып қайталанатын үлгілер. Бүгінгі сабақтан суреттің өлшемін өзгертуді, бағытын ауыстыруды, суреттің бөлігін көшіру арқылы симметриялы сурет салуды үйренетін боламыз. Қайталанатын үлгілер нысанның бір-біріне ұқсайтын және бірнеше рет қайталанатын бөліктері. Мысалы, табиғатта, тұрмыста көптеген симметриялы нысандар кездеседі. Оның ішінде көбелек, білезік, киіз үй, домбыра, ою және тағы басқалар. Балалар, экранды тоқтатып, берілген анықтаманы дәптерімізге жазып аламыз. Симметриялы нысандардың суретін қалай саламыз? Симметриялы суретті Paint редакторында салуға арналған құралдар бар. Олар кірістіру, қиып алу, көшіру, ерекшелеу, қию, өлшемін өзгерту, бұру. Симметриялы суретті салу үшін ең алдымен суреттің бір бөлігін салып аламыз. Немесе интернет беттерінен көшіріп алуға болады. Енді суреттің көшірмесін алуымыз керек. Ол үшін ерекшелеу батырмасын басып, ерекшелеп алуымыз керек. Одан кейін көшіру батырмасын басамыз және көшірілген суретті қою батырмасы арқылы қоямыз. Мінекей, дәл көшірмесі пайда болды. Одан кейін суреттің бөліктерін қалай бұруға болады? Суреттің бөліктерін бұру құралы арқылы 90 немесе 180 градусқа бұруға болады. Ол үшін басты тіркеме бетінен кескін тобындағы бұру батырмасын шертіп, қанша градусқа және қай бағытқа бұру керектігін таңдаймыз. Мысалға, оңға бұрып көрейік. Мінекей. Келесі осы бөліктің тағы да көшірмесін жасап көрейік. Бұны да оңға бұрамыз. Және енді бір көшірме жасаймыз. Ою бөліктерінің бағытын ауыстырып болған соң, барлығын біріктіреміз. Сонда оюдың дәл осындай симметриялы бейнесін аламыз. Балалар, сендерге бүгінгі сабақ түсінікті болды деп ойлаймын. Берілген тапсырма бойынша ребусты шешіп көрейік. Олай болса бастаймыз. Берілген уақытымыз аяқталды. Енді ребусты бірге шешіп көрейік. Бірінші суретте бұл су екен. Одан кейін Р әрпін қоямыз. Келесі етіктен Е мен Т әрпін аламыз. Қанекей, енді жауабын бірге тексеріп көрейік. Міне балалар, жауабымыз дұрыс шықты. Жарайсыңдар. Бүгінгі білімдеріңді пайдалана отырып, Paint графикалық редакторында симметриялы суреттерді салып көріңдер.